İnsan bar eken ga quwanışlı günler, ga täşwişli günlerde körip ömirdin törli sınaqlarından ötü üşin umtılıp jasaydı. Bugün pütkül dünya jüzine qawıp salıp atırgan koronavirus pandemiyası da pütkül adamzattın basına tüsken ülken sınaqlardın biri. Ökinişlisi memleketimizde de koronavirus menen nauqaslanganlardın bar boluu. Sonluqtan da häzirgi günleri elimizde karantin jarıyalanıp, buharalardı her qaşangıdan da sergek boluğa, keselikten qorğanuğa bağışlaushı ämeli ilajlar körülmekte. Xabarşımız bul bağdardağı pikirimizdi arnaulı reportajında davam ettiredi. Koronavirus epidemiyasına karşı güresu maksetinde bugün memleketimiz boylap karantin jarıyalanıp, her bir buhara bunda belsendilik körsetpekte. Bunda buharalardan en birinci talap etiletugun narse bul artıqşa täşwişke berilmesten jakınların hem şañarak ağzaların bul keselikten korgau. Bunun üşin azadalıkka ayrıqşa itibar karatu, jeke gigiyena kağıdalarına boysunu zarur. Bırak ayrım buharalar halk arasında jalgan mağlumatlardı tarqatıp artıqşa täşwişti payda etip atırgalığında bekarlay almaymız. Mäselen dihan базарлары жауылады. Ямаса қала ішінде һәм районлар аралық жөнелісілі автотранспортлар тоқтатылып қалар екен деген жалған хабарларды бұқаралар бір-бірлерінен сұрап, анықлық кіртілмеген мағлұматқа сеніп те атырғалар бар. Біз міне осы мәселеге айдынлық кіргізу үшін Қарақалпақстан Республикасы Транспорт министрлігінде болдық. Қарақалпақстан Республикасы Транспорт министрлігі осы айрықша жағдайдың уақытында халықты тәшвишке түсіріп отырған әзіргі мына телеграм басқа да каналдардан беріліп отырған хабарларды бүгін күнде Қарақалпақстан Республикасында транспорт шектеу қойылмайды. Шектеу тек Қарақалпақстан Республикасынан халықаралық һәм мұлайықлар аралық жөнелісілеріміз шектеу қойылды. Нөгіз қаласынан районға қатынайтын автобус, микроавтобус жөнелісілеріміз шектеуге қойылмады. Егер де осында шектеу қойылатын болса, телевидение арқылы һәм қалаба қоралар арқылы министрлік тарапынан жарияланады. Ayrıqça jağdaydın vaqtında xalqımızdan, respublikamız xalqından bir soranıp qalar edip, sebebi mütajlık bolmasa, osu berilip atqan demalısı, mazmunu ötkörü üçün üyinde şağarak ağzalarının altında, ol qızlarının altında, adenesinin altında üyine şıkpay, üyinde otursa, maksatke muvaf qalar edip. Bu kelgen koronavirus epidemiyasının birgelikte respublikamız üçün жәмдесіп жеңіп шықсақ уақытынша жазап бұл. Енді халқымызды және бір сұрау қиынап отырды бүгінгілері. Сол жол хақы мәселесі. Енді сондай кескін бір айрықша жағдайларда жол хақы қымбатлап кетпейді ме? Сол егер автотранспортларға шектеу қойылса, жол транспорт, жол ақының төлеу кескін қымбатлап кетсе, қандай болады деген сұраулар қиынап отыр. Бүгінгі күнде сол министрлігіміз тарапынан министрліктің инспектор қызметкерлері һәм дә басқа да қызметкерлер халқымыздың көп жиналатын сол автобустар, микроавтобустар баратын ақырғы бандарға һәм автовокзал, автостанцияларымызда одан қала берсе халқымыздың ең көп жиналатын орайлық базардағы бандарымызда азаңғы сағат 7-ден кешкі сағат 10-ға дейін инспекторлар сол бағаны қадағалау һәм де сол халыққа қызмет көрсетіп отырған әрбір автомашиналарымызды her 4 saatten dezinfeksiya qilinib, hamsa aydovchilarimizning maska taqqan oldinda xalq bilan tig'iz bog'langan bo'lgandan keyin hamma baxani dezinfeksiya masalasi, betinde maskasin hammasin u tashvish yo'q. Baha ko'tarilmaydi. Xalqimiz bilan hech tashvishga tushmasa de bo'ladi, sababi Transport ministerlik tomonidan hamma shu qadoqlovga olingan tarif jag'i yo'l qiray, hamda shu dezinfeksiya jag'lari hammasi qadoqlovda. Xalqimdan yana bir so'rab qolar edik, shu iloji bo'lganicha mutajlik bo'lmasa shu uyidan chiqmay, shu ulg'izining oldinda, shu semyasining oldinda o'tirsa degan мұражат етіп қалар едік. Атап өтуіміз орлы, бүгін қаламыздағы барлық жөнелісі маршрутларда күніне ең кемінде 2 мәрте дезинфекция жұмыслары істенбекте. Барлық транспорт басқарушылары арнаулы қорғану нықапларыменен тәмиленген. Әлбетте, халқымыздың басындағы уақытша сынақлы күндер тез арада өтіп кетеді ғойлығына сеніміміз кәміл. Бірақ міне осындай пайтта болар болмас жалған хабарларға сеніп, артықша тәшвиш келтіріп шығаруға да хақымыз жоқ. Ал біз ғалаба хабар құралдары қызметкерлері әр күні анық фактілерге тек арланған мағлұматларды сізлерге жеткеріп беру үшін ізденістеміз.